Шығыс Қазақстан облысында газ тапшы. Мамандардың айтуынша, бұған Павлодар мұнай өңдеу зауытының өз жұмысын тоқтатуы ықпал етіп отыр. Көгілдір отынның жеткіліксіз болуы әсіресе жедел жәрдем қызметінің көліктері үшін қиындық келтіруде. Өйткені осыдан бір жыл бұрын бюджеттік қаржыны үнемдеу мақсатында 30-40 көлік газға көшірілген еді. Ал енді оның өзі қолжетімсіз болып тұр. Қазір газ жеткізушілер сұйық отынды Ақтөбеден тасымалдауға мәжбүр. Ал жергілікті билік өкілдері болса жағдайдың бақылауда екенін айтады. Полностью убытка работы, понимаете? Біз толықты шығынға батып жұмыс істеп жатырмыз. Газдың бағасын 30%-ға ғана көтеруге рұқсат беріпті. Енді келісімге қол қойылып кеткен соң, соған сай істі соңына дейін жеткізуге міндеттіміз. В среднем сейчас цена. Қазір газдың бағасы 100-115 теңге көлемінде. Павлодардағы зауыт жұмысы жанданған соң әрине баға төмендейтін болады. Бүгінде ол зауыт біртіндеп қалыпты қызметіне көшіп келеді. Сондықтан қазан айының басына қарай жағдай тұрақталады деп ойлаймын.